Алакөл даласы жоңғар қақпасының тұтқасын ұстап, шегара шебінде шаңырағын тіктеген киелі мекен. Мұнда қазақ тарихын қалыптастыруға зор үлесін қосқан небір ұлы тұлғалар дүниеге келген. Қазақтың хан батыры Қабанбайдың кіндік қаны тамған өлкенің әр тамшы суына кие қонып, өңменіңнен өтер әр жұтым ауасына да құттарыған. Аспан асты елмен иық тірестіріп, қос облысты қосып отырған өңір өзінің туризм саласымен, ауыл шаруашылығымен әйгілі. Менделеев кестесіндегі минералдардың басым бөлігі де осы көл суында кездеседі. 90 жылдық тұғырлы тарихы бар аудан өзінің тұрақты экономикасымен, дамудың даңғыл жолына түскен белсенді үдерісімен танымал. Толқынды көлдер мен бұйратты тұқымдарды, ну орман мен тәкаппар тауларды, кең жазықтықтарды төсіне қондырған туған жерімнің бүгіні жарқын, болашағы баянды.